Неге барлық блогер, эксперттер близкий друзьяға қосып жатыр? Қалай біз близкий друзьяны қосу арқылы 30-ға жуық парақшаның охваттарын 2-ден 6 есеге дейін өсіп жатырмыз? Қараңыздар, дәл қазіргі уақытта близкий друзья деген әлем бойынша тренд болып жатыр. Не үшін? Себебі Билли Айлиштен бастап басқа да блогерлер, 12 миллиондап подписчигі бар блогерлер де қосып жатыр. Не үшін? Себебі близкий друзья өте құнды. Қазір, данный момент, охват түскен заманда, көп адам, конкуренттер көбейген заманда близкий друзья арқылы сатылым жасау, близкий друзья арқылы бір альбомды шығару қазір АҚШ-тың рыногында да жақсы дамып жатыр. Ал біздің Қазақстанға енді келді. Қараңыз, байқасаңыз, нарықтағы біраз адамдар, эксперт, продюсер, білмеймін, блогер, кәсіби инста парақшалар болсын, близкий друзья қосып жатыр. Дәл қазіргі уақытта негізі близкий друзьяны не үшін қосады? Негізі продажа теплый клиенттерде болады, өзіңіз де білесіз. Ал Инстаграмға тіркелген, көрген адамдар таргеттен көргеннен гөрі сізді жақсы таниды, сондықтан да сатып алу жылдам болады. Сондықтан да таргетте ананы мынадан бөлек близкий друзья, 100 000 подписчигің бар ма, 5000 бар ма, 10 000 бар ма, 500 000 бар ма, близкий друзья қосып, сол арқылы запуск продаж жасағанда мен бүкіл де ұсынамын. Неге? Себебі близкий друзья арқылы охваттарын көтеріп, запуск жасау жеңіл басқадан қарағанда. Соңғы уақытта Инстаграмда көптеген парақшалардың активності түсіп кетті, яғни охват түсіп жатыр. Және де охват түсуінің негізгі себебі не? Негізгі себебі сторис соңында қалып кетеді. Яғни дәл қазіргі уақытта мына сториста бар ғой, мына жақтағы сол стористардың ең соңғы жағында сіз қалып кететін болсаңыз, автоматом сіздің охватыңыз түседі, активность түседі және де сізді даже адамдар тіркелгенін ұмытып та қалады. Сондықтан да охват түсіңкі болады. Подписчигі бар, бірақ охват төмен. Сол проблема осы деңгейде пайда болады. Ал близкий друзья, именно близкий друзья арқылы, не үшін близкий друзья? Себебі сіздің сторисіңіз біріншіден жасыл болады, мына тура мынандай жасыл болады, өзіңіз де білесіз. Ол екіншіден, Инстаграмның өзі алдыңғы қатарға шығарады. Алдыңғы қатарға шығарғанның себебінен сіздің бүкіл подписчигіңіздің алдыңғы қатарының сторисіне көрінгендіктен, сізге адамдар ерекше болғандықтан ішіне кіріп қарайды, не болып қалды екен деп. Сол кезде сіз дұрыс ақпараттар беретін болсаңыз, сізге реакция тастап, охват өсіп, активность көтереді. Даже біздің деңгейіміздегі опытта 30-ға жуық парақша қосқанның ішінде біз жай стористің өзінің охваты 2 есе өскенін байқадық дәл қазіргі уақытта. Одан бөлек қосқан, бір қоссаң, оны тегін қолдана аласың. Яғни близкий друзьяға бір қосып қалған аудиторияңды сен үнемі акция кезінде, 24 айлық рассрочка кезінде, поступление кезінде, білмеймін, бір скидка кезінде, распродажа кезінде БД ға салып, продажа жасауға болады. Давайте кейс көрсетейін мен сіздерге толыққанды, именно осыны кейс бойынша түсіндіріп кетейін. Бізге осы күнге дейін 30-ға жуық эксперттер келетін болса, оның ішінде именно товарный бизнесте де бар, услуга бизнесі де бар, курс сататындар да бар, просто блогерлер де бар. Бізде ең алғашқы кейстердің бірі мына, қараңыз, Дана деген ханым 3000 охваттан 7-8 мыңға дейін өсті. Бұл жақта трейдинг эксперті болды Қасым Қазақ, бұл жақта 9000-нан 21 мыңға дейін өсті. Мына жақта трейдинг экспертінде 7000-нан 32 мыңға өсті. Қытаймен бизнес 13 мыңнан 25 мыңға дейін өсті. Шекпе саласы 2000-нан 5000-ға дейін өсті. Мына жақта Сапар мырзаға қостық, Ұлпан ханымға қостық, гинеколог Жанна ханымға қостық. Яғни біз қоса береміз. Осы күнге дейін қосып жатқандардың біреуінде болсын бан болмаған. Именно близкий друзья қосудан бан болмайды, өйткені біз арнайы прокси серверді қолданамыз. Мына Эльмира ханым близкий друзьяға, ойлаңызшы, 21 мың подписчикті близкий друзьяға қосып, 800 охваттан 3000-ға дейін өсті. Сол арқылы алғашқы күннің өзінде скидкамен продажасын асырып жіберді. Тура сіз секілді эксперттер де осыларды жасап жатыр, сіз де жасасаңыз болады. Міне, Жандос Жолтайда 1000-нан 6000-ға дейін өсті. Бұлардың барлығында не үшін өсіп жатыр? Себебі жаңағы айтқандай, Инстаграмның өзі сізді продвигать етеді, сондықтан да сіздің охватыңыз өседі. Одан бөлек біз қаншама эксперттерге де қосқанбыз: Жұлдыз Ақболат ханымға, Есбол мырзаға, Оймақ школға, Дина ханымға. Және де бізде 900 мың подписчигі бар эксперттер де қосылды, яғни 9000 подписчигі бар блогер де қосылды. Бұның, айтайын, именно парақшаға зияны жоқ, зияны жоқ. Осы күнге дейін біз 30-ға жуық парақшаға қостық. Және де мен бұл Инстаграмға былай реклама жасамайтын едім, егер бұндай проблема болатын болса, бұл жерде отпайтын едім. Сондықтан да сіздерге айтқым келетіні, близкий друзья қосып, дәл қазіргі уақытта жаңа жылға дейін өзіңіздің продажаңызды көбейтіп алыңыз. Дәл қазіргі уақытта бізде 24 айлық, 12 айлық рассрочка бастаған кезде үлкен продажа болады. Жылдың соңы, жылдың басы деп адамдардың бәрі не істейді? Адамдардың бәрі покупкаға жүгіреді. Сол кезде сіз осы близкий друзья арқылы продажа жасап алсаңыз болады. Қараңыз, близкий друзья қосудың екі жолы бар: бірінші ручной жолы, екінші автомат жолы. Давайте ручной жолын таныстырып кетейін. Сіз өзіңіз де қосып алсаңыз болады, яғни уақыт, бірақ уақыт өте көп кетеді. Күндік лимит 200-300 ғана күн. Даже сізде 2000 подписчик болғанның өзінде 7-10 күндікте қосылады. И то при этом сіз именно күн сайын оны басып, тыкать етіп отыратын болсаңыз. Бірақ бұның жасау уақыты тегін. Бірақ екінші бар бізде автомат, яғни біз өзіміз қосып береміз Инстаграмның рұқсат берген сенімді проксиімен. Күніне біз 20 000 мен 50 000 подписчиктің арасында қоса аламыз. Даже срочно, прям прям срочно болып жатыр десеңіз, мен сізге бір күнде 120 000-ға дейін подписчикті қосуға көмектесе аламын. Яғни жеңіл, тез әрі сенімді. Және сіз бізден алу арқылы не болады? Бізден алу арқылы бан болмайды, Инстаграмға минус келмейді, охватыңыз өсетініне мен анық, мен сізге гарантия бере аламын. Және біздің осы күнге дейін 30-ға жуық кейсімізде қалай охватты өсіріп жатыр, қалай продажаны өсіріп жатыр, қалай біз БД ға алғашқы сторис не деп саламыз, қалай саламыз деген сияқты бізде арнайы дайын шаблон бар. Сол шаблонды сіздерге беремін. 5-6 түрі БД ны бастап, охватын көтерудің жолдары бар. Соларды да сіз БД ның услугасын алғаныңыз үшін сізге не болады? Бонус ретінде тегін беріледі. Бізге тек қана сізге БД услугасын жасап беріп кету емес, сізден бізге керегі үнемі клиент ретінде біз взаимодействие жасауымыз. Егер сіз дәл қазіргі уақытта охватыңызды өсіп, бар оқырманыңызды оятып, БД қосу арқылы запуск или продажа товарыңызды сатқыңыз келетін болса, мен сізге өзімнің екі қызметімді ұсына аламын. Яғни екі қызметіміз деген не? Екі қызметім дегеніміз ол ең бірінші БД под ключ услугасы, ал екінші БД партнерствосы. Яғни партнерствода сіз БД ның қосу жақтар жағынан ақпарат алатын болсаңыз, БД под ключ услугада мен сізге өзім толыққанды жасап беремін, яғни техподдержка жасаймын. Болашақта даже инста болады, WhatsApp болады, Телеграм болады, білмеймін, именно сізге керекті, запускқа керекті, продажаға керекті автоворонкаларды, сондай ақ құру секілді услугаларға да сізге скидкамен жасап беру мүмкіндігін ұсынамын. Бір күнде срочно болатын болса, 120 000 адамға дейін қоса аламыз. Яғни бүгін бастасақ, даже ертең бітеміз. Бағасы қандай дейтін болсаңыз, бізде бағасы әртүрлі, оқырман санына байланысты. Егер сізде аз подписчик болатын болса, арзан болады, көп подписчик болатын болса, сәл басқа аз подписчиктен қарағанда қымбат болады. Яғни сіздің оқырманыңызға байланысты болады. Бірақ дәл қазіргі уақытта нарықта ең максимальный жеңілдікте мен сізге жасап бере аламын, 50% жеңілдік беремін. Егер сізге қызық болатын болса, WhatsAppқа жазыңыз. WhatsAppты мен сізге осы Инстаграм арқылы сізге жіберетін боламын. Кнопканы басасыз, WhatsAppқа шығасыз, мен сізбен сөйлесіп, сол жерде решать етеміз. Бірақ сол 50%-ық жеңілдікпен. Екінші продукт ол БД партнерствосы. БД партнерствосы, бұл жақта біз не істейміз? Бұл жақта мен сізге БД услугасын ең арзан себестоимость бағада мен сізге беремін. Сіз үстінен қосып, басқаға сата бересіз. Мысал ретінде алсақ, 100 000 подписчиктегі адамға қосатын болсақ, себестоимость сізге өте арзан түседі, енді прям прям копейка түседі. Сіз оның үстінен ақша қосып, табыс таба берсеңіз болады. Бізде БД партнерствоға кірген адамдар 3 күннің ішінде 300 000 теңге, 400 000 теңге, 500 000 теңге тауып кетуде. И сіз де осыны жасай аласыз. Бізде бүкіл БД партнерствосы бойынша бүкіл сабақтар дайын. Трендтегі услуганы ақпарат бергенбіз, дайын стратегия береміз, даже өзіміздің осы 30-ға жуық кейсімізді береміз. Бұл жақта креативке доступ береміз, таргетке жіберуді үйретеміз, именно консультациямен сатуды үйретеміз. 30 креатив қосылған кейсіміз бар. Бізде 3 ай бойы үнемі қосықтаған кейсіміз бар. Қалай ол қосықты, қалай біз арзан кликтен, типа арзан бағадан кликті алып келіп жатырмық, соның полныйын осы жақтан алатын боласыз. Яғни сіз тек қана БД подключениенің партнерствосын алмайсыз, партнерствода біз полный өзіміз услуга жасап береміз. Сіз просто ортада пайда көріп отырсаңыз болады. Сіз сатасыз, біз жасап береміз, бізге себестоимостьті аударасыз, сіз өзіңіздің қалған пайдаңызды аласыз. Бұның бағасы небәрі 19 990 теңге, яғни копейка ғана шығады. И егер бұл да сізге қызық болатын болса, WhatsAppқа жазып, толық ақпарат алсаңыз болады, даже тіркеліп алсаңыз болады. Мен дәл қазіргі уақытта, бүгіннің өзінде бір адам осы БД партнерствосын алу арқылы 100 000 теңгеге продажа жасады, и сіз де жасай аласыз. Жалпы, менің ұсынысым осы: екі БД подключение услугаға келсеңіз болады немесе партнерствоға келсеңіз болады. Толық ақпаратты WhatsAppта айтамыз. Кездескенше, сау саламатта болыңыз.